Ауылдық округтер бюджетінің бүйірі толатын болды. Бұл ең алдымен 4-ші салғы есебіне жүзеге асырылмақ. Мәжілістің жалпы отырысында депутаттар тиісті заң жобасын 1-ші оқылымда мақұлдады. Жаңашылдықтар жергілікті жердегі әлеуметтік мәселелерді оңтайлы шешіп қана қоймай, ауылдағы ағайынның тұрмысына оң әсер етпек. Жаңа заң бойынша әкім бюджетіне 20%-ға дейін өзгерістер енгізе алады. Сонымен қатар қазына резервін құруға мүмкіндігі бар. Ол меншікті түсімдер көлемінің 10%-нан аспауы керек. Аудандық маңызы бар қалалар мен ауылдың еншісіне берілген 4 салықта жерге қатысты. Олар бірыңғай жер салығы, жер учаскесін пайдаланғаны үшін төлем, жер учаскелерін сатудан түсетін кіріс және жалдау құқығын сатудан түсетін түсім. Болжам бойынша бұл салықтардан ауылдардың бюджетіне 13 миллиард теңгеге жуық қаржы түспек. Процедура. Салықтық төлемдерді жинау және қадағалау мемлекеттік кірістер органдарының құзырында болады. Бұл жерде ауыл әкімдігіне қосымша жұмыстар жүктелмейді. Қаржыны жұмсау, шығынды есептеу әкім аппаратына жүктеледі. Арнайы мамандар бар. Құжаттың тағы бір жаңашылдығы халық саны 500-ден асатын ауыл, кент, ауылдық округтерде әкім аппаратын құру көзделген. Ресми мәліметтерге сүйенсек, қазір елімізде тұрғындар саны бұдан аз 142 ауылдық округ бар екен. Оларда қазірдің өзінде әкім аппараттары бар және тиісті адамдар жұмыс істеп жатыр. Бұл норма қанша мемлекет қызметшілерге әсер етеді? Оларды жұмысқа орналастыру мәселесі қалай шешілмек? Аталған ауылдық округтерде қазір 300-ден астам мемлекеттік қызметкер бар. Ведомство басшысы олардың ешқайсысы жұмыссыз қалмайды деп сендірді. Аппаратта қазір жұмыс істеп жатқан азаматтар ешқандай қысқартуға ұшырамайды. Оларды жақын ауылдарға немесе аудандағы құрылымдық бөлімшелерге ауыстыратын боламыз. Сонымен қатар ауылдық округте бір маман қалады. Ол тұрғындарды қабылдап базалық қызмет көрсетеді. Жаңа құжатқа сәйкес мәслихат депутаттары бюджет есебінен қайта дайырлықтан өтуге және біліктілігін арттыра алады. Заң жобасы өңірлердің дербестігі мен жауапкершілік деңгейін көтеруге мүмкіндік береді. Ауылдың әлеуметтік мәселелері ұтымды шешіледі. Бұл ретте әкімдерді қайта дайырлауға көңіл бөлінеді. Айта кетерлігі, заң жобасына дауыс беруде Ақ жол партиясы қалыс қалды.